Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Ақтөбе облысы әкімі Бердібек Сапарбаевтың орынбасары дауға қалып жатыр. Әкімнің орынбасары Сара Нұрқатова өз туғаны мен туыстарына облыстағы лауазымды қызметтерді бөліп беріп, әкімдікті отбасылық бизнеске айналдырған деп тәртіптік кеңестің талқысына түсті. Оның ұлы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары болса, ал келіні жастар ісі жөніндегі басқарма бастығының орынбасары болып қызмет атқарады екен. Туыстарына бүйрегі бұрып, бір-бір жылы орынға отырғызып қойған Сара Нұрқатова облыс әкімінің орынбасары қызметін 8 жылдан бері атқарып келеді. 27 жастағы ұлы Чаркин Максим қызметін облыстық жастар ісі жөніндегі басқарма бөлімі басшылығынан бастаған. Көп ұзамай білім басқармасының орынбасары лауазымына дейін көтеріліпті. Ал келіні әуелі ұлының орнына бөлім басшысы болып, артынша сол басқарма бастығының орынбасарлығына тағайындалған. Нұрқатова дарынды жастарға шәкіртақы төлейтін комиссия төрайымы, ал ұлы оның хатшысы. Бұл не деген отбасылық бизнес? Бұл жерде адамгершілік пен мораль қайда? Партия қандай баға береді? Ал өз жақындарымның осылай қызметте жоғары қарай қарқынды көтерілуіне менің ықпалым болған жоқ, дейді облыс әкімінің орынбасары. Я вырастила достойных детей. Мен лайықты балалар тәрбиеледім. Олар менің тікелей басшылығыммен қызмет жасамайды. Олым да келінім де басқармаларда жұмыс жасайды. Олардың басқарма басшылары бар, қызметке заңға сай байқау арқылы орналасады. Ең қызығы, бір кездері облыстық білім басқармасының орынбасары қызметіне бос орынға Сара Нұрқатованың ұлы жалғыз өзі тілек білдірсе керек. Бәсекелестік болмаған соң қызметке еркін жайғасқан. Есесіне Ақтөбе облысы Жаңақоныс ауылының әкімі әділдік іздеп облысқа келді. Оны Шалқар ауданының басшылығы 1350 теңге үшін қызметтен қуған. Бұрынғы ауыл әкімі ауыл балабақшасына 1 миллион теңгеге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп 29 мыңды мақсатсыз жұмсады деп айыпталған. Артынша бұл ақшаға балабақшаға қол жуғыш пен дәретхана құралын алғанын дәлелдеген. Десе де жетпей қалған 1350 теңге үшін қызметтен қуылыпты. Ауыл әкімдерін сайлау, тағайындау, жұмыстан босату туралы қағиданың талаптарында ауыл әкімін, аудан әкімі, облыс әкімін келісімен босатады делінген. Келісім алынбады деп есептеймін. Өйткені мені босату туралы өкімде анықтамалық бөлімде ешқандай сілтеме жасалынбаған. Аудан әкімінің міндетін уақытша атқара тұра және қағиданың талаптарын ескермей мен жұмыстан босатуым заңсыз деп есептеймін. Қазіргі кезде ауған соғысының ардагері Ерсайын Данабек енді басшыларымен соттасып жатыр. Ол өз құқын қорғап қана қоймай, жақсы атақ абыройын қайтаруға да бекінген. Ал облыс әкімінің орынбасарының мәселесімен енді мемлекеттік істер жөніндегі агенттік және Нұр Отан партиясының саяси кеңесі айналысатын болады. Бақыт Рахметова, Асылхан Бекенов, Информбюро, Ақтөбеден.